Енді ланкестерге Қазақстанға жол жабық. Бас прокуратура дайындап жатқан жаңа заңға сәйкес терроризм және экстремизмге қатысы бар шетелдіктер ел аумағына кіргізілмейтін болады. Бұл міндет ұлттық қауіпсіздік қызметіне жүктеледі екен. Ал отандастарымыздың өзге елге барып ланкестердің қатарына қосылмас үшін құқық қорғаушылар шегір асатын кезде мұндай әрекетке барғандардың қатаң жазаланатынын ескертпек. Бұған дейінгі заңнамаларда мұндай бап қарастырылмаған екен. Қазіргі таңда Сирия сынды шиеленіс болып жатқан елдерде әскери қақтығыстарға атсалысып жатқан азаматтарымыз бұрынғы заң бойынша жауапкершілікке тартыла бермек. Осы орайда келер жылдан бастап террористік және экстремистік ұйымдардың тізімі қайта жасалмақ. Енді ондай тізімін арнайы құзырлы орган жүргізетін болады. Оған барлық қол жетімділік қамтамасыз етіледі. Сондықтан тізім, ұйымдардың тізімі, жеке азаматтардың тізімі, осы экстремизмге, терроризмге қатысы бар деген кісілердің барлық ұйымдардың тізімі болады.